Шымкентте республикалық жарыс басталар алдын додаға қатысушы сарбаздар жаттығу жасауда. Төрт өңірдегі ұлттық ұлан сарбаздары тек жеңісті көздейді. Жекпе-жек бірнеше минутқа созылды. Төрешілер төбелес тең болады деп ойлады. Жекпе-жектің нәтижесін бір ұпай ғана шешті. Павлодардан келген балуан шымкенттік әріптесін басып озды. Роман Миркалиев бәсекелестік тек татамиде болатынын айтады. Сложновато, конечно. Мен қиын жайқасы бастан өткердім. Шымкенттік сарбазбен төбелестім. Дайындығы өте жақсы. Барлығына сәттілік пен жеңіс тілеймін. Ал Шымкент әдеттегідей керемет қарсы алды. Ұлттық ұланның әскери қызметкерлері арасында қоян қолтық ұрыстан республикалық жарыс 16 сәуірге дейін жалғасады. Үздік жауынгерлер диплом мен естелік сыйлықтар алады. Биылғы дода Тәжік-ауған шекарасында қаза тапқан жауынгерлер құрметіне арналып отыр.